Жақында бір ағамыз ұлын Америкаға оқуға жіберіп, 1 жылдан кейін жаңағы жігіт мен күйеуге шығам дейді ғой. Әкесі асыл өлмек болады, бірақ бұл баланың қазір бойында пайда болған проблема емес, бұл жастайынан оның тәрбиесінен, табиғатынан жіберген ауытқудың нәтижесі еді. Сондықтан шариғатымыз баланы нағыз еркек қып, қыз текеліктен сақтайтын қағидаларын бекіткен көптеген. Соның бірнешеуін ғана айтайын мен сіздерге, алғашқы жетеуін. Бірінші, ешқашан ол баланы қыздың ойыншығымен ойнатуға болмайды. Екінші, ол балаға ешқашан қыздың киімін кигізбеу керек, немесе солай ойнайтын болса, солай жақсы көретін соны тыю керек. Үшінші, 10 жастан бастап ұл мен қыздың бөлмесін және төсегін бөлектеуіңіз керек. Төртінші, хадисте келгенде ұл баланы күреске, жүзуге, аттың құлағында ойнауға және садақ атуға бейімдеуіңіз керек. Бесінші, балаңызды еркектерімдің болатын салихалы жиындарына қатыстырыңыз тез есейсін десеңіз. Алтыншы, әке ретінде ұлыңызды өзіңізбен бірге ертіп жүріңіз, жұмыстың бір шетін тапсырыңыз, күлі шәпер деңіз, және анда-санда рульдің тізгініне отырғызып, мәшиненің қасында отыруға қорықпаңыз. Жетінші, ешқашан ұлды қыз балаға тән спортқа немесе қыз балаға тән бір кәсіпке бермеңіз.